Kızlar ұлттың қадыр қасиетін ардақтайтын, бір елдің әруағын да әулетін де сыйлайтын адам. Бүгінгі қазақ қызы соған лайық болса екен. Ел анасы Зейнеп Ахметова жастармен өткен кездесу сағатында осындай өсиет айтты. 8 наурыз әйелдер мерекесі қарсаңында сыйнарем ана деген тәңірге атты шара ұйымдастырылып, оған белгілі жазушы Зейнеп Ахметова қатысты. Халық батыры Бауыржан Момышұлының келіні ұлттық тәрбие бала тәрбиесі қыздың орны мен рөлі хақында әңгіме өрбітті. Kız balanı kazak halkı ötü ötüverledi, tättini jegizdi, asıldı, kigizdi, şaması gelgen, jorganı mıngızdı. Kız balanı esik jaqqa oturğızbay, tördün oñ jağına oturğızdı. Oñ jaqtağı kız dep aytatını sol süytip ötüverledi. Ütkeni ol kız bargan jerinde bütkül atanasının, aulının kala verdi, uruğunun bet-bedelin kötüretin adam. Сондай-ақ зерделі ана мектептерге халық педагогикасын енгізу керектігін атап өтті. Сол арқылы балалар қазақтың жанын, табиғатын түсінеді дейді. Ұлттық перзентхана құрылса деген арманында айтып қалды. Бұл қазақтың ене мен келін арасындағы қатынасын нығайтады деген сенім білдірді. Шараға ақжаулықты аналар мен мектеп оқушылары қатысты. Қазақ қыз баласы деңгейін қалай көтеріп жүру керек? Қандай нағыз қазақ келіні болу керек? Сондай маңызды-маңызды нәрселер айтып отыр. Осы кездесуде оқушылар көп қыз балдар келді. Оларды, мен ойлайым, оларға болашаққа өте маңызды керек болады осы